армысыздар, құрметті көрермен, келеферде хабар арнасы қорытынды жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей. Алдымен бүгін көретіндеріз. Ақтаудағы еңірі аквапарк қауіпті орынға айналды. Биыл жазда ондаған адам зардап шекті. Қауіп неден? Балықшылар кіші аралдың тағдырына алаңдаулы. Көкарал бөгетіндегі су деңгейі көтерілмесе көп жылғы еңбек зая кетуі мүмкін. Үздік үй үшін талас. Орал тұрғындары үй қабырғаларына әдемі сурет салып, қанатты сөздерін жатыр. Азия құрлығындағы әйгілі Нобель сыйлығының баламасы болатын арнайы әдеби сыйлық тағайындау қажет. Бұндай ұсынысты Азия елдері қаламгерлерінің бірінші форумында Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев жасады. Құрлықтың қарымды қаламгерлері үш күн қатарынан Қазақстан астанасында мемлекеттердің әдеби мәдени ынтымақтастығын нығайтып, шығысқа бір замандағы өнер мен білімнің орталығы деген атағын қайтарып берудің жолдарын талқылады. Азамат Алдоңғаров құрлықтың кіл мықтылары жиналған рухани кеңестің куәсі болып қайтты. Бір-бірін түрінен емес, терең ойынан, сүбелі сөзінен танитын тұтас құрлық қаламгерлерінің кең құрамда жиналуы тұңғыш Азия қаламгерлерінің бірінші форумы құр танысып, өзара құрмет танытатын алаң емес. Алшаң басып, соңғы жылдары экономикалық жетістіктермен, жетекші елдермен терезе теңестірген Азия рухани кеңістікте де келісімде болуды қалайды. Евразия жүрегіндегі қазақ даласы батыс пен шығысты жалғайтын дәліз ғана емес. Ұлы дала елі сан тараптағы ғылым мен білімнің өркениеттердің тоғысқан тұсы. Бүгінгі форум қазіргі заман үрдістерінің адам әлеуетін дамытуға қызмет ететінін көрсетіп отыр. Рухани кемелденуге ұмтылмай, өркендеу болмайды. Ондай дамудың ешқандай маңызы жоқ. Сақал сипағанша саудаға құрылған қарым-қатынастың ғұмыры қысқа. Оны түсінген Азияның зиялылары ақыл қосып, шығысты өркениеттің тарихи көшбасшысы шыңына қайта шығаруды ортақ мақсат тұтап ұйысуға бел буды. Рухани интеграцияны жеделдетудің төте жолын Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұсынды. Осы мақсатта Азия алыбы халықаралық әдеби сыйлығын тағайындаған жөн. Әлемдегі әйгілі сыйлықтар секілді бұл марапаттың да беделін артыруға күш салуымыз керек. Азия қаламгерлері туындыларының бір тұтас электронды кітапханасын құратын уақыт жетті. Өнер мен білім шекара білмейді. Қазақстанның латын әліпбиіне өтуі де құрлықтың ортақ қазынасынан енші алып, өзінікін ұсынуға ұтымды жағдай жасап отыр. Тұтас түркі әлемінің мұрасы саналатын күлтегін тоны көк білге қаған жырлары мен Қорқыт қазынасының түп тамыры қазақтың ұлы даласымен сабақтасуға Азияның рухани әлемін түлетуі тиіс. Тұңғыш жиынның неліктен Қазақстаннан басталғанын түсіндіреді. Қорқыт екі халықтың ортақ бабасы саналады. Әзербайжан ЮНЕСКО-ның қолдауымен Қорқыттың 1300 жылдығын тойлады. Күй атасы туралы фильмдер түсіріліп, кітаптар шықты. Мен қырғыз, өзбек, қазақ, түрікмен сияқты бауырлас мемлекеттердің бірлесіп, Қорқыт туралы телехикая түсіргенін армандаймын. Ол үшін бірлік керек. Бірігудің формуласын ұсынған форумға жиналған 38 елдің сөз шеберлерінің арасында 3 бірдей Нобель сыйлығының номинанты бар. Соның бірі кореялық Ко Ын. Қарт қаламгер бүгін Азия әдебиетшілеріне үлкен аманат артты. Мен Азия үшінші әлем деген түсінікке түбегейлі қарсымын. Бұл екінші дүниежүзілік соғысынан кейін таңып берген анықтама. Атаудың түп тамыры тәуелді. Әлемдік жүйеде өз орнын таппаған ел дегенді білдіреді. Ал қазір заман басқа. Дамыған Еуропа дін мен тілдің айналасында топтасса, күш алған Азия әр алуандылық үйлесім табуы тиіс, деді Қасым Жомарт Тоқаев. 20-шы ғасырда екі жүйенің текетіресі Азияны да екіге бөліп, тұтас мәдениеттер арасына сыза түсірді. Орталық Азия темір құсауға алынды, халықтар мен мемлекеттер қақ жарылды. Алайда біз бәрімізге ортақ, бастауы бір құндылықтарымызды сақтап қалдық. Ұлы Абайдың адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп айтқан өсиеті осыны меңзейді. Азия біріге алады. Азия бірігуі тиіс. Оның алғашқы қадамы Қазақстанда жасалды. Үш күн қатарынан қаламгерлер құрлық әдебиетінің өзекті проблемаларын талқылап, ортақ түйінге келуі тиіс. Азия жазушыларының халықаралық одағы құрылып, 3 жылда 1 кең құрамда кездесу дәстүрге айналады. Азамат Алдоңғаров, Азамат Саметов, президент телерадио кешенінің қолдауымен қорытынды жаңалықтар.
Азия әдебиетінде проблема аз емес. Насихат кемшін, қолдау жетіспейді, байланыс бәсен. Бүгін өткен Азия жазушыларының бірінші форум аясында қазақтың жазушылары ғана емес, қонаққа келген қаламгерлер де оларды ашып айтты. Азия әдебиетінің жауһарларын әлемге әйгілі етуде не кедергі? Жазушылардың жауабын Гүлжан Марқабаева тыңдап қайтты. Қазақстанда ғана емес, тұтас Азия атырабында мұндай жиын көптен өткен жоқ. Қарт жазушылар осыдан 46 жыл бұрын Алматыда Азия мен Африка жазушыларының конференциясы өткен еске салды бүгін. Ұзақ үзілістен кейінгі кездесу айтатын нәрсе көп, тыңдайтын құлақта бар, сондықтан форум дәйекті диалог алаңына айналу деген алғашқы міндетін толық орындады деуге әбден болады. 1973 жылы Азия Африка жазушыларының конференциясы болды Алматыда. Жас кезіміз, әр қайсымызды бір-бір елдің делегациясын күтіп алуға міндеттеп қойған. Қарасөздің қарагер атанған Қабдеш Жұмаділов бүгінгі конференцияда ешкімді күтіп алған жоқ. Сессияның сеңгіріне шыққан жазушыны есесіне біз күтіп алдық. Ойын тыңдадық, әуелі қазақ әдебиеті жайында. Насихат жағынан кенже қалып отырмыз дейді. Жазушының сөзін ақын апамыз да қолдай кетті. Шіркін Абай мен Махамбет аударсақ, соның өзімен біз көп нәрсе отар едік. Бізде қынжылады, осы біздің неге премия алмайды, ана Букерді алмайды, неге Нобельге? Екі проблема. Бірі аударма, екінші сын. Бізде қазір сында жоқ. Қазақ әдебиетінің әттеген айы бар, аудармасы аз, насихаты жеткіліксіз. Келер жылы біз 175 жылдығын атап өтетін Алып Абайды челлендж арқылы ғана әлемге танытқандай болдық. Бірақ бас ақынды түсіну үшін бір реттік науқан аздық етеді. Абайды қытайша сөйлетіп жүрген Ақпар Мәжит. Абайдың қара сөзін қытайша аударғам, әзір Абайдың өлеңдерін аударып жатырмын. Келер жылы Абайдың 175 жылдығына деп. Бүткіл Азия қазақшаны оқып жете алмайды бәрі. Олардың тіліне жеткізу керек, ағылшыншаға жеткізу керек. Мен сені жақсы көремін. Малай ақыны Ахмад Камал Абдуллах біздің түсіру тобымызға ғана емес, тұтас қазақ әдебиетіне деген сүйіспеншілігін осылай жеткізді және қазақ әдебиетінің жауһарларын жаһанның оқырмандарына жеткізуге сапалы тәржіманың қажеттігін айтады. Қазақстаннан шыққан жазушылар мен ақындар аз емес деп те көп дер едім, бірақ бір проблема бар, ол қазақ тілін үйрену. Қазақ тілі құлаққа өте жағымды естіледі және қазақстандықтарды көргенде оларға деген сүйіспеншілігімді олардың ана тілінде жеткізгім келеді. Тілді білмей мәдениетті танып білуге болмайды, сондықтан сапалы әрі жинақы аударма өте қажет. Ұлттық әдебиетті ұлықтау процесі басталып кетті. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қазақтың 30 ақыны мен 30 жазушысының шығармалары Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылып жатыр. Демек, әдебиетімізді әлем таны түседі. Енді Азия атырабына ығыссақ, бұл ретте Моңғолияның атақты ақыны Нобель сыйлығының номинанты жазушыларды қолдайтын қор құруды ұсынды. Мәдениет пен өркениеттің әлемдік антологиясына азиялық жаңашылдық енуі керек. Ол үшін Азия әдебиетін қолдаудың бірнеше тетігін ұйымдастырған жөн. Бұл ретте Азия жазушылары мен ақындарын қолдау қорын құру қажет деп ойлаймын. Олардың таңдамалы шығармаларын күллі әлемге насихаттау қажет. Және бұған мемлекет басшылары деңгейінде көмек көрсетілсе керекті. 20 жыл бұрын Грузия Еуропа кеңесіне енген тұста премьер-министр мен грузинмін. Сәйкесінше еуропалықпын дегені есте қалыпты. Мен мұнымен келісе қоймаймын. Біз географиялық орналасу жағымыздан Азияға да Еуропаға да жатамыз. Ал әдебиет пен мәдениет жағынан тіпті бір-бірімізбен қапысып жатырмыз. Қазақстанмен ара-қатынасымыз тіпті ғасырлардан келе жатыр. Сондықтан бүгінгі форум сол байланыстарды нықтай түседі деп сенеміз. Бүгін аз нәрсе айтылған жоқ. Қазіргі қаламгерлердің проблемасы неде? Не жырлануы керек, не жазылуы керек? Көркем шығармалар көпшілікті соғыстан дүрбелеңнен ада болуға, адамгершілікке үндеу керек дейді бүгінгі қаламгерлер және тамыр үзіп кетпеуі тиіс. Неге біз Еуропаның әдебиетін ұмтыламыз, соның стилін ұмтыламыз? Біздің әдебиет одан әлдеқайда 3000-4000 жыл бұрын басталған ғой. Ал біз сөйтіп отырып енді өзімізде Европаның шақырты сияқты сезінеміз. Міне осындай ойларды адамға бәрімізді ойлап жүргеміз, бірақ осындай ойларға жетеледі. Біздің Оралхан Бөкеевтің бір ауыз сөзі бар ғой, бәрі де баяғының садағасы деген. Сондықтан қазіргі жастардың жаңағы ол әлем көшінен қалып қоймаймыз біз. Бірақ уақытқа не керек деген дүниемен де әрине санасасың ғой, бірақ дегенмен де ол жастың да ертең байыр қалайтын, байсал табатын уақыты болады, сол кезде түп тамыр құрылады.
Соғысы да бастайтын сөз, бейбітшілікті орнататын да сөз. Әрбір жазушының ең нашар деген жазушының да кем дегенде мың оқырманы бар. Сондықтан достық, адамгершілік, туыстық, тепе-теңдік әлем әдебиетінің де, жекелеген халықтар әдебиетінің де ортақ мәселесі болуы тиіс. Осылайша форумның бірінші күні тәмам. Гүлжан Марқабаева, Азамат Сәметов, қорытынды жаңалықтар. Бүгін мемлекеттік хатшы Марат Тәжин Азия елдері қаламгерлерінің тұңғыш форумына келген жазушылармен жүздесті. Делегаттар арасында Нобель сыйлығының номинанттары да бар. Атап айтсақ, келелі кездесуге Катардың жазушысы Моза Аль-Малки, оңтүстік кореялық Коин, Монголиядан Мэнд Оэо, Әзірбайжанның халық жазушысы Анар Заев, ресейлік жазушы аудармашы Анатолий Ким және Қазақстанның халық жазушысы ақын Олжас Сүлейменов қатысты. Мемлекеттік хатшы Марат Тәжин өз сөзінде аталған форум еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен өткізіліп отырған атап өтті. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың форумның ашылу салтанатында айтқан тың ұсыныстарын іске асыру қажеттігін жеткізді. Ал меймандар өз кезегінде Азия қаламгерлерінің форумы жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын тілге тиек етіп, әдеби шараның мәні зор екендігін мәлімдеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін парламент мәжілісі 5-ші сессияда алғашқы пленарлық отырысын өткізді. Биыл президент жолдауы парламент жұмысының жаңа маусымының ашылуымен тұспа-тұс келді. Жолдаудағы міндеттерді атқаруда төменгі палатаның рөлі зор екені белгілі. Бүгін мәжіліс депутаттары 16 бірдей заң жобасын қарауға алды. Әріптесім Индира Жылқайдарова толықтырады. Президент жолдауындағы бар міндетті тыңғылықты тындыру үшін тиянақты заң керек. Мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин халыққа қажетті заңдардың сапалы болуына көңіл бөлінетінін айтты. Әсіресе экономиканы жаңғырту, бюджет және салық жүйесін жетілдіру, адам құқығы мен бостандығын қорғау, шағын және орта бизнесті қолдау секілді жолдауда айтылған міндеттер айрықша назарда болады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өз жолдауында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саясатын жалғастыра отырып, Қазақстанымызды одан әрі дамытудың негізгі мақсаттарын белгілеп берді. Олардың барлығын заң жағынан қолдау үшін депутаттық корпусының алдында да жауапты міндеттер тұр. Сол үшін сессия барысында біз өз уақытында халыққа қажетті сапалы заңдар қабылдайтын боламыз. Шаруа шаш етектен. Мәжіліс алғашқы пленарлық отырыстақ жұмысқа белсене кірісті. Бірден 16 заң жобасын қарау қалды. Президенттің ұлттық қор қаржысын оңды-солды жұмсамай, тиімді пайдалану керек деген тапсырмасы бар. Бүгін сол трансферт туралы жоба мәжіліске келді. Ұлттық қор трансферттері 2022 жылдан бастап қысқартылатын болады. Қазір бюджеттің табыс бөлігіне түсімдерді молайту жөнінде міндет қойылды. Индустриалды инновациялық бағдарламаның екі кезеңі нәтижесін беруі тиіс. Салық түсімі де көбейеді. Қылмыстық жолмен келген ақшаны жылыстатуға және ланкестікті қаржыландыруға қарсы іс-қимыл жөніндегі жобаны депутаттар ой елегінен өткізеді. Ұзақ уақыт айтылып келген педагог мәртебесі туралы құжатта қаралатын болды. Педагог қызметінің өзекті әлеуметтік және кәсіби мәселелерін тиімді шешуге бағытталған. Еңбек өнімділігін 1,7 есеге өсіру президент қойған міндет. Еңбек туралы заң жобасы да толықтырылады. Елдегі туризмнің көсегесін көгертуде көксеген арманымыз. Мәжілісмендер оны да өзгертіп толықтырады. Біздің комитетке келген заң ол туристік саланы дамыту бойынша заң. Біздің еліміз тамаша бір сакральды объектілеріміз бар. Тамаша біздің туристік бағытта мүмкіндіктеріміз бар. Соны дамыту үшін біз туристік саланы қатты үдемелі түрде дамытуымыз керек. Депутаттар сондай-ақ біздің ел мен Өзбекстан үкіметтері арасында заңсыз көші-қонға қарсы күрестегі серіктестік туралы және Түркиямен арада әскери ынтымақтастық жайлы келісімдерді де зер салып қарайды. Комитет осы заң жобасын жұмысқа алуға дайын. Мәжіліс қызметіндегі ұстаным ашықтық. Ресми сайтта енді жалпы отырыстардан бөлек жұмыс топтары мен комитеттердің талқылаулары да онлайн көрсетілмек. Тағы бір жаңалық. Мәжіліс біртіндеп латын тіліне көшуді бастап кетті. Жаңа маусымда байқағанымыз ғимараттағы кабинет атаулары, кіреберістегі жазулар, депутаттардың аты жөні латын қарпінде жазулы. Индира Жылқайдарова, Серік Қоңырбаев, қорытынды жаңалықтар.
Сарапшыларда президент жолдауына қатысты өз пікірлерін ортаға салып жатыр. Сондай маңызды талқылаулардың бірі Еуразиялық интеграция институтының қабырғасында өтті. Жиналғандар құжатты үш бағытқа бөліп қарастыру керектігін айтты. Ол экономика, әлеуметтік қамсыздандыру мен рухани жаңғыру. Осылайша негізгі салалар теңдей қамтылған. Сөз алғандар оның әрқайсысының астарында мәселе көтеріліп қана қоймай, жүйелі шешу жолы көрсетілетіндігіне тоқталды. Өз кезегінде белгілі ұсыныстарын да айтты. Мәселен, зейнетақы қорындағы қаражаттың бір бөлігін пайдаланушылар тізімін нақтылау. 21 мың бала бізде абитуриент жыл сайын оқуға түсе алмай қалады екен. Жоғары оқуына немесе колледждерге бұл яғни жұмыссыз жастардың санын көбейтеді деген сөз жыл сайын 21 мың адамға. Бұл жерде осылардың да жаңағы оқуына қаражатын ата-анасының немесе әке-шешесінің жаңағы зейнетақы қорында ақшаларын қолдануына тағы бір рұқсат берсе, үкіметте осы мәселені бір қарастырып өтсе деген бір сарапшылық өзінің бір ойым бар. Алғашқы рет экономика реформаларымен бірге басқа әлеуметтік және саяси реформалар бірге қоса жүру керек. Ол концептуалдық өзгеріс. Сот реформасы да болады. Органдардың да реформалары болады. Ішкі істер министрліктің реформалары болады. Олар енді мына қазіргі заманға сай болу керек. Шығыс Қазақстан облысы Аягөз қаласының арнайы әлеуметтік қызмет орталығындағы бүлдіршіндерге зорлық-зомбылық жасалды деген дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Мәселенің мән-жайын анықтау үшін облыста құрамында полиция, прокуратура және әлеуметтік сала мамандары бар сараптамалық комиссия құрылды. Әлеуметтік қызмет көрсету орталығында түсірілген бұл видеода жасөспірімдер өздеріне қамқор болуы тиіс мамандар тарапынан зәбір көргендігін айтады. Бейнежазбаны тергеу органдары жіті тексеріп жатыр. Ал балалар сот медициналық сараптамадан өткізіліп, психологиялық кеңес берілуде. Қазір бірқатар сот медициналық және психологиялық сараптама жасалып жатыр. Оның алғашқы нәтижелері 42-тің 13-інде дайын болады. Тергеу тексеруге сәйкес әлеуметтік орталықтың директоры қызметінен аластатылды. Ал осы мәселе бойынша облыстық әлеуметтік басқарма басшысы облыс басшылығын уақытылы хабардар етпегендіктен оның да қызметі төмендетілді. Ақтаудағы ең ірі аквапарк қауіпті орынға айналды. Теңіз жағалауындағы су сырғанағынан биыл жазда ондаған адам зардап шеккен. Оның 10 шақтысы ауыр халде ауруханаға түсіпті. Төсек тартып жатқан науқастар қауіпсіздік шаралары сақталмаған демалыс орнын сотқа бермек. Тілшіміз Гүлмира Әбішева толықтырады. Достарымен аквапаркте демалмақшы болған Серік Қуанышев ауруханадан бірақ шықты. Су сырғанағынан құлаған оның сол жақ қабырғалары мен жамбас сүйегінің ұршығы сынып кеткен. Жансақтау бөліміне түскен жігітке шұғыл түрде көмек көрсетіліп, жамбас салынды. Дәрігерлердің айтуынша, Серік әлі бірнеше ай төсек тартып жатуы мүмкін. Сырғанап жүргенде бір горкың ішін үлкендеу горкы, сол оранжевый көкшіл келген. Сол сырғанып кетіп, балоннан зырғанап кеттік. Сол зырғанап кетіп, сол неден келіп құладым. Құлаған кезде жаңағы бір стенкісі бар, өзім сол стенкісінен алып соғып, и соққаннан кейін сол жерде жатып қалдым. Сол қабыртқан былай демала алмай, ом, нем жамбасымсың да. Сол жерден жалпы бірінші көмек көрсетілді. Скоримыз Ақтауға больницаға алып келді. Содан бері жатыр осы жерде. Қазіргі жағдайда науқасқа отаға дайындықта, ота жасағаннан кейін ойланысты ол. Қаншалықты қандай жарақатпен, но Серіктің жағдайына келетін болсақ, ол ота жамбас сүйегін жасалғаннан кейін 1.5-2 айдан кейін ол сүйектің бітісуіне байланысты келеміз, қараймыз. Содан кейін 2 ай, 3 айдай реабилитация жүргізіледі. Аяққа тұру жарты жылдай әлі жұмысқа онда тұрып кетіп жүріп кететіндей болмайды шығар. Серікте ұршық буын шығу болған, ол да артрозға тез алып келудің, ол инвалидностьке тіке алып келетін бір жағдайдың бірі. Аталған демалыс орнында биыл жаздағы 3 айдың ішінде ондаған демалушы түрлі дене жарақаттарын алып, облыстық аурухананың қабылдау бөліміне түскен. Ауыр халде жеткізілгендері де бар. Бірінің миы шайқалып нейрохирургия бөліміне жатқызылса, енді бір бөлігінің аяқ қолы мен жамбасы сынып операция жасалған. Ойнатып соң жауы керек. Мен ояқта мен бірінші де адам бесімін, екінші де адам бесімін. Мұнда жағдай болып атыр, жалпы естіп атыр. Адам шығынына да алып келуі мүмкін.
сол жапқан дұрыс болар жалпы. Отбасын жалғыз асырап отырған Серік Қуанышев бірнеше айға дейін жұмысқа шыға алмайды. Ол денсаулығы дұрысталған соң қауіпсіздік шараларын сақтамаған аквапарк басшыларын сотқа беруді көздеп отыр. Ақтаудан 25 шақырым жердегі демалыс орнында аймақтағы ең ірі әрі ең қымбат аквапарк орналасқан. Онда демалыс күндері ине шаншарға орын болмайды. Күніне 600-ге жуық адам демалады. Су сырғанақтарынан зардап шеккен тұрғындардың шағымы бойынша демалыс базасының басшыларына хабарласып едік, сұхбат беруден бас тартты. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, қорытынды жаңалықтар Ақтаудан. Ал Ақмола облысының Ольгинка ауылында 16 тамызда сібір жарасына байланысты жарияланған карантин алынып тасталды. Бұл туралы облыстың бас ветеринары мәлімдеді. Малдәрігерінің айтуынша, қазір ауылға аусыл ауруынан төніп тұрған қауіп жоқ. Екі аптадан астам уақыт мұнда мал өнімдерін кіргізіп шығаруға тыйым салынып, осы аралықта барлық санитарлық жұмыстар жүргізілген. Тексеріс нәтижесінде қауіпті індеттің қоздырғышы қайта анықталмапты. Енді осы ауыл малдарына жылына бір емес екі рет екпе салынады. Ал ірі қаралардан сібір жарасын жұқтырып, ауруханаға түскен бес адам дерттерінен айықты. Оқиға орында 10 шақты күн жұмыс істеген ғылыми зерттеу институтының мамандары бұл аурудың малға қайдан жұққанын анықтай алмады. Тек болжам ғана бар. Олардың енді болжамасы бойынша, бірінші көп жылғы жаңа сібір жарасының көмірлерінің болуы анықталмаған. Екінші жер қазатын кеміргіш жәндіктердің жер астында топырақты жер бетіне шығаруы. Және үшіншіден қолданылған вакцинамыздың сапасы жайлы. Бұл қазір вакцинаның сапасы қазір лабораторияда тексеру үстінде. Қызылорда облысының Арал ауданында жылды қуаты 11 мың тоннадан асатын 8 балық өңдеу зауыты жұмыс істейді. Жыл басынан бері олар 2 мың тоннаға жуық су маржанын өңдеді. Ал шетелге 1,5 тоннадай балық өнімі экспортталған. Солтүстік аралды сақтау жобасы теңіз жағалауындағы тіршілік әлеуетін осындай деңгейге көтергені сөзсіз. Дегенмен Көкарал бөгетінің төменгі бөлігінің Сырдарияның ағысына шыдас бермей бұзыла бастауы балықшыларды алаңдатып отыр. Арал қаласындағы ірі балық зауыты Қытай, Польша мен Германияға көксеркенің сүбе етін экспорттайды. Ал мұздатылған табан мен ақмарқаға ішкі нарық пен тымыды елдерінен сұраныс көп. Бірақ теңіз байлығын ұқсатып отқан кәсіпорындар мен балықшыларды Кіші Аралдың тағдыры алаңдатады. Кіші Арал теңізінде мысалы бөгет бар бізде, мына ұл теңізден бөліп тұрған жер. Сол бөгет күрделі жөндеуді талап етеді, өйткені авариялық жағдайда тұр. Сарат жобасының екінші кезеңі іске қосылып, мына бөгет тағы бір жөндеуден өтіп болмаса, басқа бөгет салынса, теңіздің деңгейі қазіргі күйінен де ұлғаяр еді. Әлде жақындар еді. Балықтың да мүмкін қоры көбейе ма, басқа түрлері көбейе ма дегендей. Мамандардың айтуынша, бүгінде арал балықшылары жылына 7000 тоннаға дейін балық аулайды. Мұндай мүмкіндікке елбасының бастамасымен іске асқан Сырдария арнасын реттеу және Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жобасы аясында қол жетіп отыр. Кіші теңіздің келуіне байланысты су көлемі көбейіп, балық шаруашылығы дамып, өңірдің экономикалық дамуына және халықтың әл-ауқатының өсуіне жағдай жасалып отыр. Енді бұрын теңізде жоғалып кеткен балықтың 14 түрі қайта оралды. Қазіргі кезде ауланып жатыр. Жалпы айтқанда Арал теңізінде балықтың 22 түрі бар. Енді содан қазір бізде аудан бойынша 8 зауыт осы балық өңдеумен айналысады. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қызылорда облысына жұмыс сапары барысында арал мәселесіне ерекше назар аударды. Мемлекет басшысы үкімет пен облыс әкімдігіне Көкарал бөгетінің деңгейін көтеру жөнінде шұғыл шаралар қабылдауды тапсырды. Өйткені кіші теңізге жиналған 27 миллиард текше метр суды қайта жоғалтып алу қаупі төніп тұрғанын мамандар да жасырмайды. Көкарал бөгетінің беріктігін қамтамасыз ету және Сырдария өзенінің атырауын қалпына келтіру жобасы бар. Техник-экономикалық негіздемесін әзірледік. Және су ресурстар комитетіне өткіздік. Бұл жобаның жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуге үкімет резервінен қаржы бөлуді сұрап отыр. Қолдау тапса, осы жылы жобалық сметалық құжаттамасы әзірленетін болады. Облыс экономикасы мен экологиясын дамытуда Кіші Арал теңізінің маңызы зор. Сондықтан әйгілі айдынды сақтап қалу өңір тұрғындарының әлеуметтік жағдайын да жақсарта түсері сөзсіз. Айта кетейік, бүгінде балық өнеркәсібінде облыстың 3000-дай тұрғыны еңбек етеді. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы.
Атырау облысында Шарон, Қиғаш өзендеріне қарасты су арналары тазалау жұмыстары жалғасуда. Аталған өзендердің түбін тереңдету жұмыстары соңғы 40 жылда мүлде қолға алынбаған еді. Салдарынан өзектері бітеліп, өзендерде қозғалыс қиындат, тіпті кей жерлерде тереңдік 1,5 метрге таяздап, балықтар мен су көліктерінің жүрісіне кері әсер ете бастаған. Осыған орай былтыр жергілікті биліктің қолдауымен 2 жылдық бағдарлама түзіліп, жұмыс қолға алынды. Құрманғазы ауданы үшін аса маңызды шара. Қиғаш Шарон өзендерін Каспий теңізіне қосатын су арналарының жалпы ұзындығы 100 шақырымнан асады. Сулы жер, нұрлы жер дегенде табиғаты тамылжыған өзен жағалауында мыңдаған аң мен құс мекендейді. Сондай-ақ Қиғаш бойының мақтаны саналатын су жаңғағы мен әйгілі Лотос көлі де осы жерде өседі. Сулы өңір жағалауды бойлай қонған ауылдарында негізгі күнкөріс көзі. Шабындықтар мен жайылымды айтпағанның өзінде балық шаруашылығын өркендетуге мүмкіндік мол. Алайда 40 жыл бойы ашылмаған су арналары құмыға бастады. Өзектердің тереңдігі кей жерлерде 30-40 сантиметрге зорға жетеді. Бұл өз кезегінде су көліктерінің қозғалысын қиындатып, балықтардың негізгі өрісіне шығуына кері әсер ететін. Сол себепті былтырдан бері су арналарын тереңдету жұмыстары басталды. Жоба бойынша орташа тереңдік 2,5 метрден кем болмауы тиіс. Судың деңгейін көтеру, сол арқылы ауыл шаруашылығын, соның ішінде мал шаруашылығын өркендетуге мүмкіндік береді. Шабындықтарға су шығаруға қол жеткізіледі. Сонымен қатар бұл адамдардың тұрмыс жағдайының жақсаруы және осы жерге келетін туризм, оның ішінде экотуризмді дамытуға үлкен үлес қосатын маңызды жоба. Аудан үшін негізгі сала балық шаруашылығы болғандықтан бұл өзектердің өнеркәсіптік маңызы зор. Былтырғы жұмыстың нәтижесінде балықшылар көктемгі балық аулау маусымын жемісті аяқтады. Жалпы аудан бойынша 120 шақырымдық су арнасының 127 шақырымы келер жылға дейін аршылуы тиіс. Енді ар жағында 14,2 шақырым жаңадан канал қазылады. Жаркөсе каналы осы шыққанда Абу Арал мен Жаркөсе каналының островының ортасынан шығып теңізге қосылады. Балық жүруге жаңа табиғи құстар, нелер бәрі жануарлар өмір сүруіне үлкен серпін береді. Тереңдету жұмыстары өзендермен қатар Каспий теңізінде де жүргізіліп жатыр. Ол өз кезегінде балық кемелерінің теңізге еркін кіріп шығуына, өңірде жалпы су қатынасының жандануына игі ықпал етпек. Арыстанбек Кенже, Тимур Алстанғазиев, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысынан. Жаһан жаңалықтарына ойыссақ, Багам аралдарында Дориан дауылы құрбандарының саны артты. Соңғы мәліметке қарағанда кемінде 7 адам көз жұмған. Билік қаза тапқандардың саны бұдан да көп болуы мүмкін деп отыр. 50 мың тұрғыны бар үлкен Багам аралының 70% су астында қалған. Осы үлкен Багам және Абако аралдарында үйлердің 45% қираған. Қазір зардап шеккен аудандарда іздестіру құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Дауыл 3-ші санаттағы шторм дәрежесіне дейін әлсіреп, ақ ауына да жеткен. Америкалық Флорида, Джорджия, Вирджиния, оңтүстік және солтүстік Каролина штаттарында төтенше жағдай режимі жарияланды. Ал Жапония Фукусима атом электростанциясында жиналған радиоактивті судан арыла алмай отыр. Ел билігінің мәлімдеуінше қатерлі сұйықтықты тазалау жолы туралы әзірге нақты шешім қабылданған жоқ. Бұған дейін Greenpeace ұйымы Токио атом электростанциясының реакторларындағы 1 миллион тонна лас суды тынық мұхитына ағызбақ деп хабарлаған еді. Бұл көршілес Қос Корея елдерінің алаңдаушылығын тудырды. Естеріңізге сала кетейік, 2011 жылдың наурызында жойқын зілзаладан пайда болған теңіз толқыны станцияның блоктарын басып қалып, оларды энергия көзінен үзіп тастаған еді. Бұл өз кезегінде реакторларды суыту жүйесінің істен шығуына алып келген болатын. Ал Ұлыбританияның үкіметі мен парламенті Брексит бойынша тағы келіспей қалды. Демалыстан оралған депутаттар министрлер кабинетінің парламенттің күн тәртібін бекітетін құқығына шектеу қойды. Осылайша қауымдар палатасы елдің еуроодақтан келісімсіз шығуын болдырмауға барын салып жатыр. Енді жалпы отырыста арнайы заң жобасын талқыламақ. Бұдан бөлек үкіметке Брексит мерзімін тағы 3 айға созуды міндеттеуі мүмкін. Бірақ премьер-министр Борис Джонсон парламенттің бұл әрекетіне үзілді-кесілді қарсы. Ол депутаттар үкіметтің одақтан келісім шартсыз шығу туралы ұсынысын қолдамаса елде мерзімнен тыс сайлау өткізетінін мәлімдеді. Еске сала кетсек, Ұлыбритания еуроодақтан қазанның 31-іне дейін шығуы тиіс.
Ал Франция үкіметі тұрмыстық зорлық зомбылықпен күресті күшейтіп, бірғатар шараны қолғалатын жарелады. Олардың арасында жапа шегушінің ауруханада шағым түсіру мүмкіндігі, әйелдерді қорғауға арналған электрондық білезік сынды бастамалар бар. Мәселеге қоғам назарын аудару үшін елде жалпылтық науқан басталды. Айта кетейік, Францияда тұрмыстық зорлық зомбылық кеңінен таралған. Ел бұл мәселе бойынша Еуроодақта алғашқы орынның бірін иеленеді. Биыл жыл басынан бері күйеуінің қолынан 100 әйел көз жұмған. Елге қайта оралсақ, ауыл шаруашылығы біздің негізгі ресурсымыз, бірақ оның әлеуеті әлі де толық пайдаланылмай отыр деген болатын мемлекет басшысы өз жолдауында. Осыған орай қазір Қарағанды облысында агроөнеркәсіп кешенін дамытуға бағытталған 28 инвестициялық жобаға жүзеге асырып келе жатыр. Сонымен қатар суармалы жерлерді қалпына келтіріп, бос жатқан алқаптарды нарықтық айналымға енгізу жұмыстары да қолға алынған. Президент жолдауындағы осы және басқа да міндеттер Қарағанды облысының актив жиынында кеңінен талқыланды. Тілшіміз Ардақ Асылханұлы осы өңірден. Бүгінде аймақ экономикасындағы ауыл шаруашылығының үлесі небәрі 4%. Бұл өте аз. Сондықтан кенже қалған салаға келешекте көптеп инвестиция тарту керек деді өңір басшысы Ерлан Қошанов облыс активімен өткен жиында. Қазір осы бағытта 28 жоба жүзеге асып жатыр. Әсіресе бос жатқан алқаптарды нарықтық айналымға енгізу жұмысын жандандыру қажет. Мәселен, соңғы 2 жыл ішінде қараусыз қурап қалған 1 миллион 200 мың гектар жердің 681 мыңы игерілген. Жерді ешкім босқа ұстап отырмау керек. Пайдадан алмай отырма, қайтарып аламыз. Егер алматын адамға береміз. Сонда ғана отандық агроөнеркәсіп кешенінің бойына қан жүгіреді. Сондықтан жерді пайдаланушылар мен жер телімдері меншік иелері тарапынан келісімшарт міндеттемелер орындалуын бақылауды күшейтеміз. Биыл Қарағанды облысында 28 мың гектар суармалы алқап қалпына келтірілмек. Қазір өкінішке қарай қолда бар жердің тек 27% ғана игеріліп отыр. Игорь Жабяк өңірдегі картоп егетін ең ірі шаруашылықтың жетекшісі. Биыл ол суармалы жердің көлемін 400 гектарға ұлғайтып, мол өнім жинаған. Российская Федерация, Белоруссия. Ресей, Беларусь, Украина, Армения және Қырғызстан елдерінде суармалы жерлерді қалпына келтіруге мемлекет тарапынан ешқандай көмек көрсетілмейді. Ал Қазақстанда үлкен қолдау бар. Кеткен шығынның 50% мемлекет қайтарады. Сондықтан бұл мүмкіндікті ұтымды пайдалануымыз керек. Облыс активімен өткен жиында жолдауда көрсетілген өзге де мәселелер талқыланды. Айталық ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында қазір 26 жоба қолға алынған. Сондай-ақ шағын және орта бизнесті білім мен медицинаны дамыту жұмыстары пысықталды. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Елімізде елбасының 5 әлеуметтік бастама жобасы аясында жыл соңына дейін 5000 орынға жатақханалар құрылысы салынады. Әзірге 8 нысан пайдалануға берілген. Жатақханалардың барлығы осы заманғы, ішінде психолог кабинеті, жаттықтыру залдарына дейін бар. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 2022 жылға дейін 75 мың орынға студенттер үйі салынады. Құрылыс талабы, арнайы механизм туралы келесі материалда. Қазақстан инженерлік технология университеті жанындағы осы заманғы талаптарға сай студенттер үйі 200 орынға шақталған. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасы аясында мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынған. Мұнда тұрмысы төмен балаларға жеңілдіктер қарастырылса, тұл жетімдерге тұру тегін. Бұл мемлекеттің қолдау көрсетуі. Әрине, алғашқы кезде университет өз қаржысымен жатақхананы бастады, бірақ бүгінгі күні мемлекет осы біздің кеткен шығындарымыздың орнын қайтарып беруде. Арнайы механизм бойынша кәсіпкер оқу орны басшылығы өзіне тиесілі жер учаскесі болса, мемлекеттік тапсырыс бойынша жатақхана салуға құқылы. Ал мемлекет құрылысқа жұмсалған қаржының жартысын немесе түгелдей өтейді. Мемлекет 8 жыл бойы арнайы мақсатты мемлекеттік тапсырыс орынстырады. 60-қа жуық жобаны бүгінгі таңда жұмыс барысында қарастырып жатыр. Оның 31 бойынша келісім шартқа қол қойылды. Инвестор екінші деңгейлі банктен 15%-ға несие алса, оның 9%-ын даму қоры субсидиялайды. Сонда оның өтетіні тек 6%. Талапқа сай, жатақхана құрылысқа қаржы құйған инвестордың меншігіне өтеді. Қазір жобаға толықтай отандық инвесторлар тартылуда. Жергілікті атқарушы органдардың бастамасы бойынша жер бөлуге, инфрақұрылым мен коммуникация өткізуге де жеңілдік қарастырылған. Жоба аясында 2022 жылға дейін 75 мың орындық жатақхана салынуы тиіс. Ердәулет Байдулаев, қорытынды жаңалықтар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында қала мен ауыл мектептерінің арасындағы орта білім сапасының алшақтап бара жатқанын айтып, дипломмен ауылға бағдарламасының аясын кеңейтуді тапсырған болатын. Саналы ұрпақ қалыптасу үшін сапалы білім қажет. Сондықтан президенттің бұл бастамасы көңіл қуантады, дейді ауыл ұстаздары.
Материалдық техникалық базасы жақсы дамыған қала мектептерімен қарапайым интернетке қосылмай отырған ауыл мектептерінің білім беру сапасын арасында салыстыруға келмейді. Сондай-ақ ауылдық жерлердегі білікті кадрлардың тапшылығы да өзекті мәселенің бірі. Ал оны шешу үшін Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке дипломмен ауылға бағдарламасын қаржыландыруды 20 миллиард теңгеге жеткізуді тапсырды. Мектебімізге ағылшын тілінен, дене шынықтыру пәнінен осы жоба бойынша келген жас мамандарымыз бар. Әлі де жетіспейтін кадрлер бар. Сондықтан қалаға жұмыс іздеп кеткен жастарды ауылға тарту үшін өте маңызды деп ойлаймыз. Алматы облысы Талап ауылдық округіне қарасты Қастек ауылының орта мектебінде қазір 21 ұстаз еңбек етеді. Биылғы жаңа оқу жылында мемлекеттік бағдарламамен бірнеше жас маман келіпті. Солардың бірі Қазақтың спорт және туризм академиясын тәмамдаған Қасым Қайратұлы. Дипломмен ауылға деген бағдарлама өте жақсы. Менің өз басыма, менің жаңағы айтып отырмын ғой, екі ұлым бір қызым, келіншегім бар. Менің өз басыма қазір жеке баспанам бар. Мен өзіме кәдімгідей үкіметтен көмек болды. 35 жыл еңбек өтілі бар ұстазы Тұрсынхан Қасымханұлы көптеген тәжірибелі мұғалімдер бір кездері жалақы мардымсыз болған соң басқа жұмыстарға ауысып кеткенін айтады. Ал енді қазір ұстаз мәртебесіне ерекше мән берілуде. Егер білікті мамандар келетін болса, ауылдағы білім сапасы да жақсарар еді, дейді ардагер ұстаз. Ел президентінің жолдауында ұстаздардың еңбек ақысын көбейтеміз деп атыр. Ұстаздарға жақсы жағдайлар жасаймыз деп атыр. Сынып жетекшіліктің еңбек ақысын көбейтеміз. Дәптер тексерудің еңбек ақысын көбейтеміз деген неше түрлі бағдарламаларға барып атыр. Оның бәрі дұрыс, өз дәрежесінде жолға әлгі қойылса, құба-құп болар еді. Президент дарынды ауыл жастарын отандық және шетелдік үздік оқу орындарына жіберіп, білімді кадрлер дайындауға қажеттігін баса айтты. Дипломмен ауылға бағдарламасы ұлт болашағы үшін жасалған ұтымды жоба. Егер жолдауда айтылған мақсат міндеттер жүзеге асатын болса, білім беру ісінде көптеген өзекті мәселелер шешімін табар еді, дейді ұстаздар. Жандос Айтбайұлы, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан. Дәл қазір спорт жаңалықтарымен әріптесім Риат Шони таныстырады. Риат, кеш жарық, қандай жаңалықтармен бөлісесің? Рахмет, Сағыныш. Спорт әлемінде көптеген қызықтар болып жатыр. Федерердің жеңілісінен бастап, Алексей Полтаренинің кәсіби мансабының болашағына дейін. Барлығын қазір рет-ретімен айтып беретін болам. Барыс құрлықтық хоккей лигасындағы өзінің алғашқы матчында жеңіліс тапты. Айдын иелері Владивостоктан қонаққа келген Адмирал командасынан ұтылып қалды. Есеп 1-3. Қонақтар сапындағы соңғы голдың авторы Василий Стрельцов ойынның аяқталуына 45 секунд қалғанда бос қақпаны дәл нысана қалды. Ал Барыс сапындағы жалғыз голдың авторы Корбан Найт атанды. Енді елордалық ұжым қыркүйектің 5-і күні өз айдында Хабаровскінің Амур командасын қабылдайтын болады. Астана велокомандасының капитаны Мигель Анхель Лопес Вольта гранд-турның 10-ші кезеңінен кейін жалпы есептегі 3-ші орнын сақтап қалды. Бір күндік демалыстан кейін спортшылар 36 шақырымдық жекелей жарыста сынға түскен болатын. Қысқа қашықтықта құстай ұшатын велошабандоздар бәсекесі жалпы есепке өзгеріс енгізді. Астана көшбасшысы кезеңді 14-ші болып аяқтады. Ол жекелей жарыста жеңіске жеткен Примош Рогличтен 2 минут ұтылды. Словениялық спортшы 36 шақырымды 47 минут 5 секундта жүріп өтті. Жалпы есепте Примош Роглич топ бастады. Бүгін велоспортшылар 180 шақырымдық 11-ші кезеңді бәсекеге түсу үстінде. Қазақстандық шаңғышы Алексей Полтаранин өзінің кәсіби мансабын жалғастыратындығын мәлімдеді. Спортшы өзінің Instagram парақшасында осыған қатысты сауал жолдаған оқырманына «Иә» деп жауап берді. Естеріңізге сала кетейік, Алексей Полтаранин ақпан айында допинг дауына іліккен болатын. Оның үлкен спорттан шеттетілгендігі жайлы әзірге еш ақпарат жоқ. Ал қан допингін жасау барысында ұсталған өзге 4 спортшы ресми түрде спорттан шеттетілді. Сағыныш, бүгінгі айтары спорт жаңалықтар осындай, эфир тізгінін өзіңе берем. Рахмет, Риат, ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Қазақтың мақал мәтелдері, әдемі суреттер, бөлме гүлдері. Көп пәтерлі тұрғын үйлердің кіре берісінде осындай әрлеуге болады. Бұл Оралдағы ең үздік үй. Оның тұрғындары 2013 жылы мемлекеттік бағдарлама аясында баспаналы болған жас отбасылар. Тату тәтті көршілер мерекелерде бір кісідей жұмылып, аулада дастархан жайып, бүлдіршіндерге көрініс қояды. Қазір олар қала күніне қызу дайындалуда. Кіреберістерді абаттандырып, достық, татулық, туған жерге деген махаббат туралы қанатты сөздерді іліп жатыр. Алдағы демалыс күндері қала күніне арналған салтанатты шарада үздік кіреберіс, үй және аула байқауының жеңімпаздары белгілі болады.
Бүгінге бастарнаның жаңалғы осындай ақпараттарды арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.